жалғастырамыз алматыда жолаушылар автобусы аялдамада тұрған бір топ адамды қағып кеткен қазірге бар ақпарат бойынша үш адам қайтыс болды ал алматы қалалық полиция департаменті қайғылы жағдай бүгін кешкі сағат 18-15 минутта болғанын айтады құзырлы орган өкілдерінің ақпараты бойынша 47-ші бағыттағы автобустың әйел жүргізушісін жолаушы ұрып есінен тандырған өзіне келе алмаған жүргізуші алматыдағы нөмірі аурухананың маңында тұрған адамдарды басып кеткен